біз бұрын дәстүрлі сабақ беретінбіз. Қазір енді дәстүрлі сабақ деген қалды. Жаңашылдық заманауи талабына сай біз қандай мүмкіндік бар, сол мүмкіндікті пайдаланып сабақ өткіземіз. Енді мен енді көштен қалып келе жатқан жоқпын деп есептеймін өзімді. Бірақ дей тұрғаным мен өзімнің жеке пікірім. Топтық жұмыс деген бар бізде, жұптық жұмыс деген бар бізде. Соның ішінде енді бізде бұрын болатын баяндау әдісі деген, баяндау әдісі арқылы сабақты кер байланыс жасау деген. Мен өзімнің пікірім сол өз басым баяндау әдісін көбірек қолдануға тырысамын. Жаңа заманауи, жаңа дәстүрлі емес сабақтардың ортасына уақыт тауып мүмкіндігінше. Себебі неге? Біздің балаларымыз қазір тілдік қоры азайып келе жатыр. Бұл қалада өте қатты байқалады. Менің түсінуімше сол қазір ауыл балаларында да қазір ауыз екі тілмен диалогқа түскен кезде кішкене мүдірістер болып қалып жатады. Сондықтан енді сондай болашақта енді өзімнің ойым енді болашақта осы балаларға диалогқа көбірек түссе екен мұғалімдер, соны тәжірибелеріне енгізсе екен деген өзімнің пікірім бар. Ауыл балалары мен қала балаларының арасында айырмашылық бар деп көп айтып жатыр. Ал мен бұл пікірге онша келіспеймін. Неге? Себебі қаладағы бүкіл мектептегі барлық сабаққа оқу процесіне қажетті нәрсенің барлығы қазір ауылдан табылады. Біз интернет әлеуметтік желімен жақсы жұмыс жасай аламыз. Біз балаларды әртүрлі жаңағы оқу процесінде беріліп жатқан сайттарға кіргізіп жұмыс жасай аламыз. Олимпиадаларға, байқауларға қатыстыра аламыз. Оқу процесінде де мұғалімдер, біздің мұғалімдер осындай қандай жаңа оқу процесінде жаңа заманауи бір жаңалықтар болады, соларды сол көштен қалысып келе жатқан жоқ. Сол көштің ілесіп келе жатыр және сол көштің алдында жүр деп мен толық айта аламын. Білікті кадр әрине дайындаймыз. Себебі мектепте кәсіби бағдар бар. Кәсіби бағдармен біз жақсы жұмыс жасаймыз. Біз болжамдық жоспар жасап қоямыз. Ауылымызға қандай кадр керек? Болашақта бізге не жетіспей қалады? Міне сондай жұмыстарды біз назарда ұстап отырамыз да, кадрды дайындаймыз. Сосын енді сол мамандыққа қарай әрине баланың талабын несін біз назарда ұстауымыз керек қой, сол мамандыққа қарай бейімдейміз. Ауылда отырып та білікті кадр дайындалады. 37 жыл осы 40 жылға жоқтап қалды енді. Сондай еңбек өтілінде мен талай мамандарды дайындап елге қайтып келіп, елде қызмет етіп өзімнің мектебімде жұмыс жасап жатқан мұғалімдер бар. Медицина саласында келіп жұмыс жасап жатқандар, ауыл шаруашылық, мал шаруашылығымен айналысамыз біз, мал шаруашылығына байланысты жұмыс жасап жатқан келіп елге жастарымыз бар. Енді көп деп айта беруімізге болады. Елге қайтып келіп қызмет, ел үшін қызмет атқарып жатқан түлектерімізді.